Мемлекеттік жекеменшік әріптестік дегенде бұрын кәсіпкерлер үрке қарайтын еді. Тіпті тұрғындардың өздері сенім білдіре бермейтін. Ал қазір осы бағдарлама арқылы Орал қаласының өзінде екі үй бой көтеріп, онда апатты үйлердің тұрғындары орналастырылған. Кезінде тозығы жеткен үйде тұрып жатқан таныстарының жарқыраған үйге көшіп, қоныс тойын тойлағанын көргендер, осы бағдарлама туралы сұрастырып, ниет таныта бастады. Жалпы Орал қаласының өзінде қазір 41 апатты үй бар делінеді. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік бағдарламасы аясында бағдарламасын жүзеге асыру кезінен қазіргі таңға дейін 11 апатты үй бұзылған. Биылғы жылы 5 апатты үй бұзылып, және 7 үй бұзу жоспарланған. Қазір осы мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында тағы 5 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Жалпы осы бағдарлама арқылы үй саламыз деп қаладағы 11 апатты үй сүрілген екен. Биыл жылдың аяғына дейін 2 үйдің құрылысы бітіп, тұрғындар қоныс тойын тойлайды деп күтіліп отыр. Құрылыс компаниялары да осы бағдарламаның тиімділігін көріп отырғандарын айтады. Бұл бағдарлама ең алдымен тұрғындар үшін тиімді деп айтар едім. Себебі бірнеше жылдар бойы апатты үйде тұрып, қиналып келген қала тұрғындары жаңа үйге көшіп қоныс тойын тойлайды. Сондықтан халық өздері осы бағдарламаны қолдап, бізге сенім білдіреді. Қазір мемлекеттік жекеменшік әріптестік тек тұрғын үй саласында ғана емес, балаларды балабақшамен қамту ісінде, ауруханаларға қажетті қымбат құрылғыларды алу мәселесіне де көмегін тигізіп жатыр. Тіпті елге қажетті емхана ашу, студенттерге жатақхана салу ісіне де осы бағдарлама көмекке келіп жатыр. Алда осы бағдарламаның көмегімен халықтың қажетіне жарайтын біраз дүниелер болады деп күтіліп отыр. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік бұл өте тиімді бағдарлама, әсіресе кәсіпкерлер үшін тиімді дер едім. Ол ұзақ мерзімді келісімге қол қою арқылы халыққа қажетті тұрғын үй, жатақхана, балабақша салады. Олар тек өздеріне ғана көмектеспейді, осы арқылы мемлекетке де қол ұшын береді. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік бағдарламасы арқылы ендігі жылы студенттерге жатақхана салуда жоспарланып жатқан айта кетейік. Жанат Көшкінбай, Мирболат Жағыпбаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы.